Бостон марафонында жарылыс ұйымдастырды деп айыпталған Джохар Сарнаевқа қатысты сот тыңдалымының ақырғы кезеңі басталды. Бұл отырыста алқа билер таңдалып, сотты Бостоннан Вашингтонға ауыстыру мәселесі қаралады. Джохар Сарнаев сот залында 2013 жылдың шілдесінен бері алғаш рет көрінді. Оған тағылған 30 айыпты талдау бойынша нақты сот ісі қаңтардың 5-інде басталып, 3 айға созылады. Егер кінәсі дәлелденсе, ол өлім жазасына кесілуі мүмкін. Джохар Сарнаев марқұм ағасы Темірланмен бірге былтыр сәуірде Бостон марафонының мәресінде жарылыс ұйымдастырды деп айыпталып отыр. Сол жарылыстан 3 адам қаза тауып, 260-тан астамы жараланды.